Махаббат іздеген қыз. Күз, ала көлеңке кеш, айналам сап-сары. Уақыты жетіп, шуда жүні түсе бастаған сарынгенде ағаштар жапырағын шашып жатыр. Қалай қарасаң да аяқ алып жүргісіз көк сары, қызыл сары жапырақтар. Мен адамдардан оқшаулау, шылым шегіп, өтіп кеткен қайдағы ескі құсқы естеліктерімнің түкпір-түкпіріне көз жіберіп, ойлы шұңқырына ой қыдыртып, шағым бақшада отырғам. Ана жақ мына жағымнан өтіп жатқан асығыс адамдар аяқтарына оралған жапырақтардан жалығып, мезі болғанын жүріс-тұрыс қимылдарымен көрсетіп, жақындап келіп, алыстап кетеді. Сөйтіп, адамдардың аяғы азайып, маңайым тыныштала бастаған бір кезде сонадайдан қып-қызыл жұқа пәлтесі бар, шамамен 7-8 жастағы сүп-сүйкімді кішкентай қыз саудыраған жапырақтарды кішкентай аяқтарымен араластырып, ары бір, бері бір жүгіріп, бірдеме іздеп жүрген сыңай қалыппен маған таман жақындап қалды. Өң сыйық, жүріс-тұрыс қимылына қызығып қарап отырған мен, қыз так жаныма келіп қалған соң қолынан ұстап: «Балам, не іздеп жүрсің?» дедім. Ол маған таңырқай қарап ал тұрды да сүйкімді мұрынын бір-екі тартып қойып: «Махаббат іздеп жүрмін», деді таудан түскендей қып. Өз еркімсіз күліп жібердім. Сосын маңдайынан иіскеп: «О, айналайын, аңғал періштем-ау, махаббат жерде жатады деп кім айтты саған?» деп едім. Ол тағы да іркілместен: «Апам айтқан», деді мұңайып. Сонда ғана мен оның сөзінің астарында бір мағына жатқанын байқадым да, сонадай жерде ұсақ-түйек ішіп-жем бірдемелер сатып тұрған әйелді шақырып, бір шоколад алып қолына ұстаттым. Сосын жайлап отырып: «Ал, сен махаббатты іздеп не қылайын деп едің? Сонша тығыз қажет болып тұр ма?» деп бетіне қарап едім. Ол айтсам ба, айтпасам ба дегенде ойланып барып: «Иә, әкем апам екеумізді жақсы көруші еді. Сұрағанымда мұның аты махаббат дейтін. Осындай әдем махаббатты қайдан алғасыз?» деп едім. Әкем сонда маңдайымнан иіскеп, еркелетіп отырып: «Ол махаббатты апаң екеуміз күзде шашылып жатқан сарала жапырақтардың арасынан тауып алғамыз» деген еді. «Сосын?» дедім, сөйлете түскім келіп. Ол тағы да: «Сосын әкем бір ай бұрын бізден кетіп қалды», деді, жыламсырап. Жүрегім зырқ ете түсті. Сонда да әңгіменің артын тыңдайын деп: «Неге?» деп едім. Ол сол жыламсыраған қалпымен: «Білмеймін, апамнан әкемнің әлгі әдемі махаббаты бар еді ғой, ол бізді тастап неге кетеді?» деп сұрап едім. Апам: «Бар болатын, бірақ кейінгі кезде сол әдемі махаббатын әкең жоғалтып алды», деді, деп жерге қарады. Істің мәнін енді түсінгенмен тағы да маңдайына иіскеп: «О, ол жаман болған екен. Ал сен сонда әкеңнің махаббаты осы жерге жоғалды деп ойладың ба?» десем, ол басын шайқап: «Жоқ, сарала жапырақтардың арасынан тауып алғамыз деді ғой әкем. Сосын тағы да жапырақтардың арасынан махаббат табылып қалама деп», деді, сөзінің артын жұтып. «Ал егер алда-жалда махаббат табылып қалса қайтер едің?» деп едім. Ол менің соншалықты сөз түсінбейтін ақылсыздығыма ызасы келгендей: «Қайтушы едім, әкем апарып беремін», деді қызарақтап. Айтуға еш сөз таппадым. Ішіме бір жанып жатқан қызыл шоқ түсіп кеткендей жұтына бердім де: «Кешір айналайын, үйің қайда, апарып тастайын», деп қолынан жетектеп жүре бергенім сол еді. Өңі де, пәлтосы да әлгі кішкентай қыздан аумайтын бір сұлу келіншек келді де, бет-аузын сақал жапқан, өң түсі нашар, мына шал бал ұрлағалы жүрген біреу болар дегендей бетіме бажырайып, бір қарап менің берген сәлемімді де жауапсыз қалтырып, қызын жетектеп, жеделдете басып, бақшадан шығып жүре берді.
жетектесіп алып тез басып кетіп бара жатқан кіп кішкентай сүйкімді қыз бен келіншектің артынан үнсіз қарап біраз тұрып қалған мен баға жетпес бір асылымды жоғалтып алғандай қалталарымды ақтардым. Сөйтіп осы жаңа ғана тартып тастасам да темекінің бір талын тағы да алып аузыма қыстырдым да, махаббат деген нәрсе шынында да осы сарала жапырақтардың арасында жатпасын деген кісіше шашылған жапырақтарды араластырып аяғымды сүйрей басып ұзай бердім. Әңгімені жазып оқыған Байыт Қабанұлы.